ең асқақ бала арманымыз. Сен армандасаң да, армандамасаң да, бірақ сол өзіңнің істейтін болашақ кәсібіңе Алла Тағала икемдей деген. Менің бір ұққаным сол. Енді біреу туа салып, ес біле салып, жазушы болғың келдеуі мүмкін. Я болмаса біреу туа салып, инженер болғың келді дейді, мысалы, біреу космонавт болғың келді дейді. Бірақ бала арман деген ол сан қилы. Мен мысалға әр мамандықтың иесі болғым келді. Суретші де болғым келді. Мен жақсы сурет салдым бала кезде. Есейе келе мен заңгер болғым да келді. Бірақ қарап отырсам кейіннен. Қазір ойлап отырсам, сол бала кезден бастап өнер менімен бірге келе жатыр екен. Мектепте 2-ші сыныптан бастап музыка мектебінде оқыдым. 5 жыл музыка мектебін оқып бітірдім. Одан кейін барып, сол мектепте жүрген кезде, сол музыка мектебінде жүрген кезде, үлкен жарыстарға қатысып домбырадан. Ол кезде енді конкурстар ерекше болатын, үлкен талғаммен алатын. Сонда облыстық жарыстан жаңа бірінші орынды жүлденіп, одан кейін мен енді аудан орталығында тұрдым. Республикалық жарысқа жүлде жаңағы жолдама алып, осы Алматыға дейін келіп кеткен болатынбыз. Сол кезде деген үлкен жетістік болды. Біздің тіпті аудан үшін сонда үлкен бір мақтаныш болды. Одан кейін де әрине мектеп қабырғасында жүрген кезде өнерменен алыстаған жоқ. Басқа да эстрадамен жаңағы шолданым, гитарамен өлең айтатынбыз. Өзіміз жаңағы топ құрып, мектепте балдарын деген тобымыз болатын. Соның бір айналып білген кезде осы өнердің маңайынан табылуыма себепкер болды. Менің өз әкем әнші болатын, жақсы әнші. Бірақ енді оны кәсіп қылған жоқ. Соның барлығы енді жұғысты болған болу керек, сол өнерге тарттық. Ата тәрбиесінен түйгеніңіз? Енді қазақта жақсы сөз бар, ата көрген оқ жанар дейді, шеше көрген том шет дейді. Атаның тәрбиесі ол енді бөлік тәрбие. Құдайға шүкір, атаның тәрбиесін көрдік. Ұстамдылық. Содан кейін әсіресе мынау жігітке тән қасиетті бойымызға сіңіруге атамыздың үлкен ықпалы болды. Жаңа айтып өткенде, атамыз біздің өте сондай салмақты қатал кісі болатын. Кезінде кәмпескелеу басталған кезде ол кісінің жер аударып сонау Магаданға дейін барған кісі. Сол жерде жатып, Сталинге қайта-қайта хат жазып жүріп, өте сауатты адам болған, өзін өзі ақтап алған ол кісі. Сөйтіп елге оралған, елге келгенде де Шымкенттің түрмесінде 2 жыл ма 3 жыл ма сондай Шымкенттің түрмесінде жатып, сол жерде үлкен азапты басынан өткізіп, сөйтіп елге оралған кісі. Ол кісі бізді ыммен жұмсау, қабақпен жұмсау деген сияқты сондай бір, енді қаталдық деп айта алмаймын, бірақ сондай бір ішкі тәрбиеге үйретті. Сол шындық айтуға, ешқашан өтірік айтпауға ең бастысы. Өзің-өзің сенімді болуға не істесең де. Осындай-осындай көп тәрбие берді. Бірақ ол кісі бізге Магадандағы болғаны, жағдай қалай кетті, қалай қойды соның барлығын бізге жарияға айтпай кетті. Барлық ішінде кетті. Енді заман басқа болатын ол кезде, соғанда байланысты болу керек. Жұмақ гүлдерін баптауда бағбан ұстанатын қағидалар. Енді оны тілмен айтып жеткізу өте қиын. Қыз баланың тәрбиесі де әрине өте ерекше, басқаша. Бірақ енді оны көктен іздеп, я болмаса басқаша бір тәрбие кластарын іздеудің қажеті жоқ. Әркім өзінің жан дүниесінен, өзінің ішкі жан дүниесінен іздеу керек тәрбие мәселесіне келгенде. Бірақ әрине ең басты қағида ол қыз баланы әдептілікке қазақи нақышта алыстан іздеудің керек жоқ оны да. Енді қызға, қыз балаға 40 үйден тыйым дейді, басқа да көптеген өзіміздің жоралғылар бар. Соның барлығына қыз баланы бақшыта өсіру керек. Қателік жіберуге болмайды ешқашан.
Ол баланы құйрығынан сабап, басқа қып, кішкене былай тәрбие көндіруге болады. Ал қыз балаға келгенде бұл жағы өте күрделі. Енді бекер айтылмаған ғой, енді үш қызы бардың жаңағы жұмаққа есік ашық деп. Ол жай айтыла салған сөзіміз, қыз баланы тәрбиелеу өте қиын. Әкем театрда ширек ғасыр қызмет еткен актер армандайтын рөл. Мен ешқашан жалпы анандай рөлді ойнасам екен деп жата жастанып, уайымдап, я болмаса басқаша бір құса болып армандаған адам емеспін. Рөлдің үлкенінде кішісі де болмайды негізі, орташасы деген сияқты. Қандай рөл болса да ең бастысы актер рөлге жан бітіру керек. Сахнада айтылатын ойды көрерменге жеткізе білу керек. Шығармашылық жалғыздық күйіндегі адам ойға бейім келеді. Жазатын әдетіңіз жоқ па? Енді шығармашылық адам болғаннан кейін жазу керек, ол мәселе не жазғаныңда. Өлең жазу ма, жауалды басқа ма. Мен өзім күнделік жазам. Одан кейін енді ойыма келген кейбір мәселелерді түртіп отырып жақсы көрем. Онсыз болмайды. Поэзияға жиі ораласыз ба? Енді поэзияға соқпайтын адам болмайды. Қай жаста да болса да, балалық шақта бір соғасың, орта тұста, одан кейін қартайған шағында да поэзия деген адаммен өмір бақи бірге, өйткені оның үстіне өнер адамы жалпы поэзияға жақын болады. Бірақ негізімен поэзиядан гөрі прозаға, өз табиғатым негіз прозаға жақын. Поэзияға бір жолата кетіп қалам деп айта алмаймын. Бірақ поэзияны оқу бұл адамның жан дүниесіне сұлулық сыйлайды. Бір өлең. Мағжанның бір өлеңін оқып берейін. Мен қуансам, жас баладай қуанам. Көрген адам талай деген ес алаң. Мен қайғырсам, орнатам қиямет. Жас балам тағы да тез жұбанам. Күлсем бегер есім шығып күлем. Жылағанда қап қараған төгем. Қасым болса қанын ішкім келеді. Досым болса жолымды оны өлем. Әйел сүйем, бірақ емес сендерше. Мен сүйемін жан денесін бергенше. Құшып сүйем, құшағымда өлгенше. Міне достым, осы менің бар сырым. Бояу деген ойымда жоқ жоқ сырым. Сен не дейсің? Құлағында есектің езуімге күлкі кептау жарқыным дейді. Мен қайғырсам орнатамын қиямет дейді. Ал сіз қайғыруға бейімсіз бе? Енді қайғыдан құлай сақтасын. Қайғы ол қасірет деген одан аулақ қылсын, ол өте қорқыныш нәрсе. Өмірдің бәрін трагедия жасауға болмайды ешқашан. Әркімнің маңдайына жазылған тағдыр бар, соны місе тұту керек адам. Бәріне тәубе деп қарау керек. Егер сіз туралы пьеса жазылса, атауы қандай болғанын қалар едіңіз? Енді мен туралы пьеса жазылатын болса, мүмкін ата актер деп қою керек шығар. Сіз көрген хас сұлулық. Хас сұлулық деген енді бұл меніңше адамның ішкі жан дүниесі. Сыртқы келбет, я болмаса бояма тіршілік онша көп қызықтыра бермейді, өйткені оның қызығы қысқа. Ондай нәрсеге бір рет қатты қызығып таңдай қағуы мүмкін, ол сонымен сол жерде қалады, ғұмыры қысқа. Сізге айтылған есте қалар мадақ сөз? Жалпы мадақтың арты адам ұзаққа бармайды ғой. Ол сенің қабылдауыңа байланысты.
Сондықтан да айтылатын мадақ сөз көп. Бірақ енді ол сен ең басы соған сол айтып тұрған мадақ сөзге татыйсың ба? Мәселе сонда. Өнерден өзге қызығушылығыңыз бар ма? Мен көп нәрсемен айналысам жалпы. Енді ол спорт менің өмірлік серігім. Спорт біріншіден тікелей айтқанда ол сенің денің саулығы. Дені сау адам дені сау тірлік жасайды. Сондықтан да дені саулыққа бірінші көңіл бөлу керек. Мен жүгірумен айналысам. Қолым босаған шақтарда доп болаймыз. Ол бір өте қажетті нәрсе. Өзіңіз көзің көрген олыларды не үйрендіңіз? Үйренгенім көп. Мен енді тәуба дейм, біз театрға келген жылдар 90 жылдары. Көп ақсақалдардың театрдағы біздің сала бойынша апаларымыздың, аналарымыздың көзі тіреді. Ортамызда жүрді сол кісілермен біраз мен сахналаста болдық. Тек қана сахнада өнер демес, жалпы өмірде өздерін өздер ұстай білуі, өмірдегі алған тәлім тәрбиесі, бұл енді өмір бітпейтін үлкен азық. Біздің бақытымызға қарай сол кісілердің біраз тәрбиесін көріп қалдық. Ол енді институт қабырғасындағы оқып білген тәжірибең бір бөлекте, ол үлкен сахнаға келгендегі тәжірибе сабақ, өмірлік сабақ, жалпы актерлық сабақ, бұл мүлдем бөлек екенін түсіндік. Сөз саптау, сахнадағы жүріс тұрыс, сахна мәдениеті ең бастысы. Біз соларды бойымызға сіңірдік. Кеше ғана өмірден өткен жас кетіп қалды көбісі. Әнуар Боранбаев ағаларымыз, Уай Сұлтанғазин ағамыз бізбен бірге істеді, Мейірман Нұрекеев ағамыз. Сол кісілердің көп қастарында жүрдік, сол кісілердің біраз тәлімін алдық. Құдайға шүкір. Жер жаһанды көп шарлайсыз, жүрек қайда екен? Енді әркімнің өзінің туған жері, туған топырағы, ол енді жер жоқ деп есептеймін. Жалпы жер бетінде қасиетсіз жер жоқ, бәрі қасиетті. Қайда барсаң да өзінің қасиеті бар, бірақ туған жерге айналып келгенде ештеңе жетпейді. Кіндік қаның тамған жер. Өзі бір қарап отырсаңыз, адамның балалық шағы бір енді ес білген кезіңіз сол 3 жасыңыз деп есептеңіз, содан бері қарай сонда айналып келгенде бір 15 жылдай ғана ауылда тұрады екенсіз. Одан кейін қалаға кетесің, басқа кетесің, бірақ сол 15 жыл сенің өмір сүрген 15 жылың өмір бақи сенің азығың, тамырың, бәрібір ауыл сағынып тұрасың. Қанша көп жыл сіз қалада тұрғанмен қаланы ауылдағыдай сағынбайсыз, туған жерде сағына алмайсыз. Өйткені сенің бастауың сонда. Біз әлі күнге дейін қарап отырсаңыз сол туған жерден, туған топырақтан нәр аламыз, сусындаймыз. Бойымызға сол туған жердің берген қасиетімен өмір сүреміз. Сондықтан да туған жерден өткен жер жоқ, жер бетінде. Қайда барсаң да қорқыттың көрі, біздің маңдайымызға жазылған тек келіп кету ғана ма? Мән қандай, сіз таптыңыз ба? Тура айттыңыз, оны енді Қорқыттың философиясының өзі сол болған. Енді оны біз Қорқытты көбінесе аңызға айналдырып жібергенбіз ғой. Аңыз қалып. Қорқыт аңыз емес қой, Қорқыт ол. Қазір де бізбен бірге өмір сүріп келе жатыр Қорқыт, егер біле білсеңіз. Неге десеңіз, Қорқыт жаңа өзіңіз айтқандай өмірдің мәнін іздеген адам. Қайда барсам Қорқыттың көрді ол өлімнен қашқан жоқ. Негізгі философиясы өмірдің мәні неде деп өмірдің мәнін іздеген адам мағынасын. Енді Конфуций айтады, басқаны айтады,
бірақ айналып білген кезде өмірдің мәні Құранда ғана жазылыпты. Құранда бүкіл Құранды оқып біліп, егер соны зерттей білсеңіз, өмірдің мәні сол. Яғни, бұл өмірдің жалған екендігі, негізгі өмір сүретін жеріміз ана жақ екені, сол жақтағы өзіңнің орның үшін өмір сүру керек екендігін адам түсінеді. Қорқыттың көрі спектаклінде көрген адамдар болса, біз негізгі ойды соған жүктедік. Бұл Иран ғайыптың өзінің негізгі идеясы да сол болды. Айналып білгенде адам баласы сол Құраннан келіп, Құраннан іздеп тауып атқан көрінеді. Солайды болу да керек деп ойлаймын. Ал сіз өлімнен қорқасыз ба? Өлімнен меніңше адам баласы қорықпау керек деп ойлаймын. Мен өзім өлімнен қорықпаймын. Ең басты қорқатын нәрсе, сіз өміріңіз аяқталғанша, сіз осы жер бетіне келгендегі сынақтан дұрыс өте алдым ба деген сұрақ мазалауы мүмкін. Өлімнен көрі, керісінше меніңше осындай сұрақтарға жауап іздеп, жетпеген нәрсең үшін қорыққан жөн ғой деп ойлаймын. Құдайдың алдына барсаңыз не айтар едіңіз? Құдайдың алдына мен өз басым күнде барамын. Күнде кешірім сұраймын. Қазақтардан ең жаман қасиет. Жалпы мен енді өз басым қазақты басқа ұлттан әлем елдерінен бөліп қараған қарсымын. Қазақ адам баласы деп Абай спектаклінде Керімнің айтатын сөзі бар. Сондықтан да қазақты басқа әлемнен ерекше бөле қарау, оның жалқаулығын бөле қарау, оның батырлығын бөле қарау, я болмаса оның данышпандығын, жаман жағында сол бөле қарау дұрыс емес деп ойлаймын. Әрине, қазақтың өзінің бойына біткен үлкен қасиеттері көп, өзіне тән қасиеттері көп. Меніңше, жаман қасиетінен гөрі қазақтың жақсы қасиеттерін көбірек айту керек қазір, дәл қазір кезде. Сондықтан да ол енді мен жалпы тек қана қазақ демеймін, жалпы ол енді жалқаулық, еріншектік, бойы кездік, енді айта берсек, саусақпен санасақ кете береді. Осындай қасиеттер жалпы адам баласын, адамшылықтан жалпы аластайтын қасиеттер. Осыған енді мейлінше абай болған жөн. Талғам төмендеуіне себеп? Оған енді кінәлі меніңше өнерде жүрген, өнерді үлкен қасиетті өнер деп айтпай, керісінше соны мынау материалдық жағдайға бейімде болған біздің біраз азаматтар, азаматшалар бар өнерде. Өнерде деп жүр деп айта алмаймын ол кісілерді. Өйткені олар өнердің екенін әлі түсініп жүрген жоқ. Жай өзім айтқандай, материалдық жағдайға ғана байланыстырады өнерді. Өнер ол материалдық жағдай емес, өнер ол мәңгі қалатын өнер. Көрерменнің де жаңа талғамының күрт төмендеп кетуі, арзандап кетуі сондай азаматтар мен азаматшалардың жасап жүрген тірлігіне көп байланысты. Бір сөзбен, сіз кімсіз? Алланың жаратқан қасиетімен күнәсі аралас пендем.